Алматыда темір жол билетін арзанға алып, жолаушыларға қымбатқа сатқан 8 директор келген. Бұл жыл басынан бері анықталған факт. Желілік полиция басқармасының мамандары қанша жерден іс-шара қолданса да, заңсыз әрекетке баратындар әлі де бар дейді. Мамандар барлық жолаушыны билетпен қамтамасыз ету үшін қандай шара қолданып жатыр? Еліміздің қай өңірлеріне темір жол билеттері тапшы? Ұлағат арғын зерделеп көрді. Теміржол вокзалында билет тапшылығын пайдасына жаратқан пысықайлар азаймай тұр. Олар пойызға билет таппаған жұртқа өз қызметтерін сұнады. Ол үшін арнайы ақы да сұрайды екен. Заң бұзғандарға айыппұл да тосқауылы бола алмай тұр. Себебі әкімшілік құқық бұзушылық үшін 15 мың теңге айыппұл салынады, немесе 5 тәулікке дейін қамалады. Алматы бір станциясында желілік полиция басқармасының қызметі атқару аумағында 1300-ден аса азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жол жүру билеттері дейміз ғой. Соларды сатып алу бойынша өзінің қызметтерін ұсынған 8 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қалада қазір теміржол вокзалында жолаушылар ағыны көп. Олардың басым бөлігі Алакөл мен Балқаш секілді демалыс орнына асыққандар. Десе де жолаушылар жүрдек пойызға билеттің күрт қымбаттап кеткенін айтады. Бұл жасшыға елдің ел арасында қыдырып, демалысқа шығатындардың көбейгенімен байланысты ма дейді. Бірақ бағаға қарап жатқан ешкім жоқ. Мен бұрын Қарағандыдан Алматыға келгенде мен примерно бір 6 мыңдай ма купеге алдым. Осы жолы мен бір билет қана таптым, 20 мың алдым. Онда ешқандай себеп айтқан жоқ, негізі сайттан аламыз ғой біз. Сөмкелері мен қол дорбаларын арқалағандардың көпшілігі билетті алдын ала алып қойған. Қазір касса алдына келіп, кезекте телміріп тұрып, билет алатындардың қатары сирек. Көпшілігі онлайн рәсімдейді. Астана қаласына бара тұрмыз. Билетті енді бір апта, екі апта, бір ай бұрын алып қоямыз. Астанадан уже Таразға. Бір ай бұрын алып қойдық қой. Енді білмейміз ғой. Тапшы не себептен тапшы болып отқанын. Жалпы тапшылық бар ма, қалай ойлайсыз? Әрине бар, бір ай бұрын заранее. Бірақ жақындаған уақытта әйтеуір билеттен появляется, откуда не знаю. Едем отдыхать. На наш любимый Алакөл. А когда брали билет? Билеты брали за 45 дней. Бір ай бұрын. Бір ай бұрын. Билет бар ма? Болды сол кезде. Жалпы билет тапшылығы бар деп жатыр, қалай айтасыз? Бар ондай жақындаған кезде. Ал Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы билет тапшылығын жою мақсатында бар мүмкіндік жасалып жатқанын айтты. Ол үшін қосымша пойыздар мен вагондар санын арттыруда қарастырылған екен. 2019 жылдан бері бізде осы мәселеге қатысты Мобиус электронды жүйесі қосылған. Яғни бұл электронды жүйенің негізгі мақсаты осы алыпсатарлардың алдын алу мақсатында. Жазғы маусымда бізде 158 бағыт бойынша пойыздар қатынап жүр. Оның ішінде 11 әсіресе Алакөл бағытындағы пойыздар бар. Айта кетейік, енді Алакөлге барып демалатын қазақстандықтардың саны бұрынғыдан да арта түспек. Себебі үшаралдағы әуежайдың ұшып қону жолағы қайта жаңартылды. Әуежай 10 шілдеден бастап ұшақ қабылдай бастайды. Ұлаға тарғыны жақсылық тілеп берген Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.